Тілшілермен кездесуге бас прокуратура, ұлттық экономика, дін істері және азаматтық қоғам, денсаулық сақтау және әлеуметтік даму вице-министрлері келді. Министр орынбасарлары кез келген сұраққа жауап беруге дайын екенін көрсетті. Сонымен қатар жиында ланкестікке қарсы орталық штабының басшысы Жанат Сайполдаев та болды. Ал жұмыс тобының құрамында деген ішкі істер министрінің орынбасары Ерлан Заманбекұлы бұл жерде төбе көрсетпеді. Астанадан келген мамандар Ақтөбені зерттеп, қылмыстың алдын алуға не кедергі екенін білмек екен. Елордалықтар елімізде алғаш Ақтөбеден басталған кешенді жұмыстың нәтижелі болатынына сенім білдіріп отыр. Тіпті методикасын әзірлеп, өзге өңірлерде қолданбақ. Своеобразная форма отчетности, которую мы намерены собирать. 5 маусым күні болған ланкестік оқиға туралы айту әлі ерте. Қазір тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Жағдайды бақылап, мәселелер болса осы жерде шешуге күш саламыз. Менің білуімше, маусымдағы ланкестік оқиғадан кейін жергілікті жерде құқық қорғаушылар мен арнайы жасақ көптеген оқу-жаттығу өткізген. Ланкестіктер жасалған жерлерді аралап көреміз. Бізге қару-жарақ дүкендері, әскери бөлімде бейнебақылау камералары орнатылды деп есеп берген. Антитеррорлық орталықпен бірге не өзгергенін қараймыз. Ақтөбедегі ланкестік оқиғаға не себеп? Өңірге келген мамандар бұл сауалға жауапты кеңседе отырып емес, адамдармен кездесу арқылы іздеп мәселені шешпек. Тіпті жатағым жетегінде жүрген адамдармен, сотталғандармен де кездесу жоспарланған. Всего оперативных штабов по республике у нас... Елімізде 199 антитеррорлық орталықтың штабы бар, әрқайсында 18 жедел топ жұмыс істейді. Дайындығына келер болсақ, олар ланкестікке қарсы операция жүргізу дайындығын пысықтау үшін арнайы полигондарға барады. Сол жерде нақты тапсырмаға сәйкес жаттығады. Жергілікті жерде де осы жұмыс жүреді. Мәселен, биыл еліміз бойынша 800-ге жуық оқу-жаттығу өтті. Аймақтық деңгейде арнайы органдар мен мемлекеттік мекемелер арасындағы байланысты нығайту үшін күш салып жатырмыз. Ал осыдан 15 күн бұрын құрылған дін істері және азаматтық қоғам министрлігінің өкілдері халықпен кездесіп, мешіттерді қарап шықпақ. Имамдар оқытылып, пітір садақаларының мақсатты пайдаланылуы тексеріледі. Белгілі мамандар келді, жаңа діни басқарманың екі муфти орынбасары келді, 15-ке жуық мамандар келді, барлық мешіттерді оқысылар аралайды. Имам жоқ жерлерде имам тағайындауға олар мамандар алып келді. Сонымен қатар мешіттің жамағатымен жұмыс істеп, сол жердегі мәселелерді талқылап, проблемаларды шешу үшін осы жерге келді. Жаңа айтылғандай, бұл Ақтөбе өңірі бастапқы өңір, кейін басқа өңірлерге шығатын боламыз. Білекті тұрып іске кіріскен топ өз жұмысын бір айдан соң қорытындылайтын болды. Себебі олар тілшілер қойған көп сұраққа анықтаймыз, шешеміз дегеннен өзге мардымды жауап таба алмады. Сонымен қатар 5 маусым күні журналистерге қандай да бір ақпарат беруге қарсы болған облыстық ішкі істер департаментінің жұмысы тексеріледі. Белгілі болғаны, ақпаратты жасырын ұстағандар жазасын алып үлгерген екен. Алтынай Сағындықова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.